Алтай алтын бесік. Шығыс Қазақстан облысында осындай атаумен бірінші халықаралық экспедиция өтті. Катонқарағай өңірінде ұйымдастырылған ауқымды шараға Түркия, Қырғызстан, Әзербайжан және Қазақстанның белгілі түркітанушы ғалымдары мен археологиялық институт басшылары қатысып, түркі дүниесінің археологиясы бойынша маңызды мәселелерді талқылады. Экспедиция мүшелері соңғы 2-3 жылда Қарақаба жазығындағы қорғандардан табылған құнды жәдігерлерді де көріп қайтты. Биік таудың желке тұсындағы қорымға қонақтар асулы құзды қияларда басып өтетін Аустрия жолы арқылы жетті. Жергілікті жұрт бұл жолды ерек деп атайды. Ал қазба жұмыстары жүріп жатқан жазықтың Тарбағатай жайлауы деген атауы да бар екен. Тарихшы Зейнолла Самашевтың айтуынша, теңіз деңгейінен 1750 метр биіктікте, солтүстік шығыстан оңтүстік батысқа дейін 15 шақырымға созылып жатқан алқаптан табылған көне түркі ескерткіш қорымдары 2012 жылдан бастап зерттеле бастады. Қарақаба жазығының ені 2 шақырымды құрайды. Қар мен мұз жастанған шыңдардың алқымында жатқан бабалардың қорымын қылқан жапырақты қалың орман қоршап тұр. Бұл жақтағы қорғандардың әзірге 10-ға жуығы аршылып зерттелді. Қазақстандағы ең бір суық орындардың бірі, яғни суық орындардан сол алғы тоңбасқан қорғандар болуы мүмкін деп болжап, соны іздеп келгенбіз. Себебі енді тоңбасқан қорғандарда жәдігерліктер, әсіресе органикалық заттардан жасалған жақсы сақталаттағы, бұлай ғылыми информацияларды көп беретін жәдігерліктер алуға мүмкіндік туғызады. Сондықтан да 2002 жылы келіп барлау жасап, біраз қорғандарды, обаларды көрдік, тағы кеттік. 2006 жылы келіп тұрып, солардың барлығының сызбасын жасадық. Осы жұмыстардың нәтижесінде Қарақаба жазығында 60-тан астам түрлі қорған табылып, барлығы арнайы картаға белгіленген. Мамандардың айтуынша, олар екі кезеңге жатады. Біріншісі ғұн сармат кезеңі, яғни ежелгі көшпенділер өмір сүрген дәуірдің ең соңғы тармағы. Ал келесі кезең көне түркі заманына жататын ескерткіштер екені анықталды. Олардың ішінде ең құндылары, құндысы, содан кейін бізге мынау ғылымға, жалпы мәдениет тануға көп үлесін қосатын жәдігерліктер көне түркі заманының обаларынан шығып отыр. Солардың ішінде мысалы 5-6-ауында 3 музыкалық аспап табылды. Содан кейін жауынгерлердің, бақсылардың жерлі орындары атпен қойған сол орындары табылды. Бұлардың барлығы сол кезде өмір сүрген көне түрік тайпаларының өмір тұрмысы, дүние танымы, діни нанымдары, солардың ішінде жерлеу рәсімі деген сияқты мәдениеті, өнері туралы көптеген шешілмей жатқан әлі де болса мәселелерді қайта солардың басын ашуға мүмкіндік туғызады. Сондықтан дағы бұл ең бір сол кейінгі зерттеулердің ішіндегі аса маңызды нысаналарға айналып кетті осы Қарақабаның ескерткіштері. Төрт мемлекеттен жиналған меймандарға алдымен биылғы маусымның нәтижесі таныстырылды. Бірінші қорғанда ағаш табытта жерленген бір адамның сүйегі табылған. Оның аты және қару-жарағы өзімен бірге қасына қойылыпты. Мамандардың пікірінше, бұл адам біздің заманымызға дейінгі 2-1 ғасырда өмір сүрген. Ал келесі орғанда шамамен көне түркі заманындағы 8-7 ғасырда жас бала жерленіпті. Жасын, түрін, оның барлығын антропологтар, генетиктер, басқа ғалымдар анықтайды. Мына жерлеу рәсімінде тағы бір ерекшелік бар. Мына аттың басы, аттың басын кесіп алғандағы мына аттың өзінен жоғары бір қанша 60-70 сантиметр жоғары қойғанда мына шұңқырдың ішіне аттың басын бөлек былай шеңбер жасап тастан соған қойып қойған. Зейнолла Самашев жетекшілік еткен археологиялық топ Қарақаба жазығында кезек-кезекпен жылына 2-3 қорғанды ашып келеді. Экспедициялық топтың құрамында жас мамандар да аз емес. Солардың бірі Елдос Қариев. Былтыр кезек мына 2 қорғанға түсті. Бұл екі қорғанның өзі ерекше болып тұрған, олар екеуі бірігіп жатқан. 8 әрпі сияқты екі тас құрылыс бірігіп жатқан. Арғысы 12, мына бізге жақында 11-ші қорғанды белгіленді. Соң қазу барысында екеуінің де не шықты, жаңағы адам жерлеулері, жылқы жерлеулері. Арғы 12-ден кәдімгідей үлкен бір жерлеу шықты. Жаңа адам толық қару, 5 қару сай, қылышы, найзасы, жаңа жебелері деген сияқты дуылғасы, және де бас жағына жақын сол жағынан жаңа қобыз шықты, музыкалық аспап шықты. Сол жылқысы да бар, жылқысының да нелері былай әшекелері керемет болады, күміспен, алтынмен қапталып, күміспен жасалған әшекелер.
Сол енді былай қарағанда бір беделді бір жауынгер болған. Қарақаба жазығындағы тыңғылықты зерттеулердің нәтижесінде қазақ археологиясына тың жаңалықтар қосылды. Өйткені бұл өңірден бұған дейін табылмаған, кездеспеген жаңа құнды жәдігерлер шыққан. Мұндағы бір қылыштың ерекшелігі сол, оның сабы сонау тынық мұхитында ғана кездесетін скат деген балықтың терісімен қапталған. Қазақстанда бұл балық түрі кездеспейді. Сондықтан осындай жәдігер сол кездегі өркениеттің алыстағы тынық мұхиты жағалауларымен қарым-қатынасын айғақтайды. Отандық археологтардың кезекті бір белесі осы жақтан тапқан үш музыкалық аспап. Еуразия кеңістігінде бір жерден бірден үш музыкалық аспап табылған жоқ болатын осы күнге дейін. Әлем үшін мұндай тарихи жаңалықтарды қазақстандық археологтар ашты. Соңғы бірнеше жылдан бері осы жазықта қазба жұмыстарын жүргізіп жатқан мамандар бұл жердегі қорғандардан үш музыкалық аспап тапқан. Соңғысы үшіншісі міне былтыр ғана осы қорғаннан алынды. Бірінші музыкалық аспап 2012 жылы табылған. Ағаштан жасалып, пішіні біздің домбыраға ұқсас көрінеді. Тек үш құлағы бар екен. Қасында жатқан ағаш оның ысқышы болуы мүмкін деп отыр мамандар. Екінші табылған аспап жетігеннің алғашқы нұсқалары болуы мүмкін деген болжам жасалған. Ал үшінші аспапты мамандардың көбі көне қобыз дейді. Өте ерекше аспап. Бұның бойында жаңа айттың ғой, ең біріншіден ыспалы аспаптарға тән орындаушылық өнердің өзінде де осылай отырып орындалатын біріншіден, одан кейін бір ағаштан жасалатыны, оның тиегінің әсіресе терінің қапталуы, жылқының құйрығынан қыл тағылуы, бұның барлығы Қорқыт бабамыздың қобызының, Қорқыт атамыздың аңыздарына дәлме-дәл ғалымдардың ғылымда тілге тиек етіп айталатындай бүкіл қасиеті, былайша айтқанда бүкіл бойында өрнегі, сипаты, дәлелі бәрі көрініп тұр. Бұл аспап бұрынғы екеуіне қарағанда едәуір жақсы сақталыпты. Экспедиция барысында қайта қалпына келтірілген аспап табылғаннан кейін алғаш рет жұртшылыққа таныстырылып, Қарақаба жазығында мыңдаған жылдардан соң қобыздың қоңыр үні қайта естілді. Тарихы бай, қойнауы құпияға толы Алтай өңірінде үлкен экспедиция ұйымдастыруға халықаралық түркі академиясы ұйытқы болды. Былтыр академия алғашқы археологиялық қазба жұмыстарын осы Алтай тауларынан бастаған еді. Өйткені Алтай таулары түгел түркінің алтын бесігіне баланады. Бұл туралы көне түркінің еркене қон жырында айтылады. Алтай туралы ел аузында сақталған жырлар да көп. Қазба деректер де нақты тарихи жазба материалдар да жетерлік. Тек соны ашып, халыққа ұсыну, ғылыми айналымға түсіру қазақ археологиясының, сонымен қатар түрік елдері ғылымының ортақ міндеті. Жалпы тарихта мынандай бір ұғым бар, түркілер тарихты жасаған, бірақ жазуға аса мән бермеген халық деген. Себебі біздің тарихымызды көбінесе кейінгі кезеңдегі жеңімпаздар жазып келді, сондықтан тарихымызда ақтаңдақ беттер көп. Осыған байланысты тарихты жазуда біз өз материалдарымызды өзіміз шығаруымыз керек. Көп жағдайда археология мұралардың кімдікі де емес, кімнің қазғанына байланысты. Себебі мысалға Моңғолияда егер сіздің аталарыңызға байланысты, біздің аталарымызға байланысты зерттеу жұмыстарын жүргізген басқа мәселен ұлттың өкілдері болса, олар бұрмалауы да мүмкін, немесе шындықты айтпауы мүмкін, немесе көздері жетпей мәселен ол кішкене көмескі қалып қоюы мүмкін. Осыған байланысты тек қана тарихты жасау емес, оны жазу үшін мынау материалдық мұраларды, тарихи мәдени ескерткіштерді біз жақсылап қолға алуымыз керек. Алтай түркі әлемінің алтын бесігі. Мың жылдықтардан басталатын әлемге тараған барша түркі халықтарының ортақ тағдыры қиюласатын мекен. Алтайды зерттеу абыройлы еңбек, ізгілікті қадам дейді шетелдерден жиналған мамандар. Біздің түрік тілінде сөйлеген халықтардың археологиясын Алтайсыз елестетуге болмайды. Мына ошол Алтайда қандай археологиялық жақсы дүйнөлік деңгейдегі естеліктер табылса, мына ошолордың Теңгір тоону қарай жылғандығын біз тақ анықтай аламыз. Қуатбек Табалдиев археология саласының білікті маманы. Қырғыз-түрік Манас университетінде студенттерге дәрісте оқиды.
археологиялық зерттеулер арқылы түрк елдерінің тарихы бойынша әлемге көптеген тың жаңалықтарды ашқан профессор Алтайдағы экспедицияға қатысуға шақыру алғанда қатты қуанғанын айтады. Әріптесім Зейнолла Самашевтың қазба жұмыстарының нәтижесімен танысып, қорғандардан табылған олжаларды өз көзіммен көру мен үшін үлкен бақыт дейді ол. Саналы ғұмырының басым бөлігін тарих пен археология саласына арнаған жан Қарақабаның жазығын көріп, ата-бабаларымыздың көшіп қонуы туралы жаңа ойға келгендігін айтты. Менімше бізден байырқы бабаларымыз Алтайдан батышты қарай көшкенді, өздері сүйген, өздері жашағанға лайықты, өздері мал шаруашылық жүргізгенге лайықты оқшош ландшафтарды іздешкен. Мына құдым әлі ұшындай ландшафт бізден Ысық көлден шығыш тарабында, Нарын жергесінде ұшыл сияқты қарағай, ұшыл сияқты дариялар ағып өтеді. Мал оттай тұрған оттары да ұшындай. Ұшын үшін олар көшкенді өздері жашаған, өздері көнгін жерге көшіп қонғандығы туралы пікірге келіп отырам. Байырғы көне халықтардың бүгінгі ұрпақтары қатысқан алқалы жиын барысында далалық семинар да ұйымдастырылды. Онда түркі дүниесінің археологиясына қатысты маңызды мәселелер айтылып, бәріне ортақ түркі құндылықтарын бірлесіп зерттеу мәселесі талқыланды. Түрк елдері археологтарының арасындағы жұмыстарды үйлестіру тақырыбы да назардан тыс қалған жоқ. Енді әрбір ғылыми мектептердің өзінің ерекшеліктері болады ғой, ойы басқа деген сияқты концепциялары басқа болады. Неге сондықтан дағы әр түрлі ғылыми мектептердің өкілдері қатысатын болса, онда бір орталық орта бір ойға келеміз дағы көне түрік заманының тарихын зерттеуде, онда енді жақсы нәтиже туады деп отырмыз. Сондықтан да келесі жылдан бастап осы халықаралық түрік академиясының аясында Қырғызстаннан, Түркиядан, Әзербайжаннан осы жерге мамандарды бірге жинап отырып, бірге қазамыз деп отырмыз. Адамзатты тылсым сырларымен таң қалдырып келе жатқан Алтайға алғашқы халықаралық экспедиция құрамында саны жағынан ең көп болып түркиялық азаматтар келді. Олар Қарақаба жазығының көне дастанда айтылатын Еркенеқонның дәл өзі екеніне бірден назар аударды. Жауынан қапыда жеңілген көк түріктердің осы құтты ойнауға бой тасалап, аман қалғанын, қайтадан өсіп өнгенін Қарақабадағы қазба жұмыстарынан табылған таңғажайып олжаларды айғақтай түседі. Сондықтан олар осы жақта жүргізілетін археологиялық зерттеулерге қатысуға зор құлшыныс танытып отыр. Біздің аталарымыз бұл ватанда, бұл жоғрафияда үлкен бір өркениет құрды. Бұл біздің үшін өте маңызды нәрсе. Бұны біз тарихімізде, жаңа тарих кітапларымызда жазу керек. Біздің келешектегі балаларымыза, болашақтағы балаларымыза біздің тарихіміздің өте бай бір тарих олуыны көрсету керек деп ойлаймын. Түркиялық делегацияның құрамында тарихшылар, ғалымдар және бір қатар бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері де келіпті. Ата-бабаларының табаны тиген Алтайды өздері ғана тамашалап қайтпай, әртүрлі мақала мен арнайы теле бағдарламалар арқылы бүкіл әлемге таныстырып көрсетпек. Ахмет Ейшілтепе Түркиядағы НТВ телеарнасының тілшісі және теле жүргізушісі. Жастайынан тарихи деректі фильмдер жасаумен де шұғылданады екен. Сондықтан осы экспедицияның құрамына еніп, бейнекамераға түсіретін әріптесімен бірге Катонқарағай ауданына арнайы келген. Қарақаба және Берел жазығындағы қорғандарды айналдыра түсіріп, екі күн бойы бел жазба еңбек етіп, бейне материал жинады. Қазақ археологтар çok başarılı. Қазақстандық археологтар өте жақсы жұмыс істейді. Екі күн ішінде олардың биылғы қазба жұмыстарының нәтижесімен танысып, мол мағлұматқа қанықтық. Оның барлығы біздің ортақ тарихымыз үшін өте маңызды деп білемін. Тілі мен тарихы жақын, мәдениеті мен мүдделері ұқсас түрік әлемі үшін мұндай шаралардың маңызы өте зор. Халықаралық түркі академиясы мұндай экспедицияны енді жыл сайын өткізуді көздеп отыр. Біз ұстай аудағана түркі мемлекеттерінің, түркі әлемінің ұлттық ғылым академиялар одағын құрған болатынбыз. Сонымен қатар осы түркі әлеміндегі барлық ғылыми зерттеу институттарының басын қосу мақсатында бірнеше жоба жасадық. Соның бірі осы археология саласындағы ынтымақтастық. Бұның негізгі себептерінің бірі, біріншіден біз қазіргі түркологиялық зерттеулерге тарихты негіз етіп алып отырмыз. Өйткені тарихи сана бұл барлық ынтымақтастықтың бастауында тұрады. Алтай алтын бесік атты дала семинарда түркі халықтарының тарихи мәдени мұраларын зерттеу
зерттеп, ортақ түркі құндылықтарды жан-жақты дәріптеу, сондай-ақ осындай археологиялық экспедициялар ұйымдастыру мәселелері талқыланды. Келесі жылға жоспар да жасалды. Осы мақсатта жалпы келесі жылда экспедицияның бағытын белгілеп отырмыз. Тәңіртаудан өтікенге деп, мына Жетісу бойынан Шолпаната және өтікен бойымен Орхон және Моңғолиядағы Шибатулан қаласына баруды қазір жоспарлап отырмыз. Одан кейін де сондағы ұсыныстар негізінде Ресейге, Венгрияға, Индияға, Үндістанға, Қытайға, жалпы Мысырға, мына түркілердің табанын тиген барлық жерге экспедиция жасауды жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар біз тек қана далалық экспедициялар, семинарлар емес, кадрлар алмасу, шәкірттер тәрбиелеу, мына тәжірибе бөлісу, сонымен қатар осы табылған олжаларды бір-бірімен бөлісу арқылы тарих оқулықтарына, шығып жатқан кітаптарға енгізу туралы жоспарларымыз бар. Соңғы ғылыми зерттеулер көрсеткендей, Алтай қиыр шығыстан Еуропаға дейінгі аралықты мекендейтін сан алуан халықтардың ата мекені. Берел қорғанындағы қазба жұмыстары, адам өркениетінің ең ежелгі қоныстары осында орналасқанын тағы бір мәрте айшықтай түсті. Сондықтан Шығыс Қазақстан түркі мәдениетінің жұрнағын қорғаушы өлке саналады. Ал халықаралық түркі академиясының бастамасымен ұйымдастырыла бастаған экспедиция мен далалық семинар түркі әлемінің мәдени этнографиясын тануға, ғылыми ой өрбітуге ұйытқы болатыны сөзсіз дейді тарихшылар. Сонымен қатар кейбір геосаяси сұрақтарға да нақты жауапты осы жерде жүргізілген зерттеулер нәтижесі береді. Барлық зерттеулеріміздің тұң негізгі идеясы бұлай қазіргі қазақ халқы басқа түрік халықтарыменен мынау ортағасырлық түріктердің арасында олардың ата-бабалардың арасындағы тарихи сабақтастықты осы материалдық тұрғыда дәлелдеп көрсетіп беру. Оның артында үлкен сыр жатыр. Өйткені осы жердің барлығын жайлаған біздің ата-бабаларымыз, көне түріктер, олардың ата-бабалары деген сияқты кейбір бір геосаяси мәселелер шығып жатыр. Көршілеріміз бұлай айтады, бұлай айтады деген сияқты осындай сұрақтарға енді бұл жұтпай мінекей дәлелдеп көрсетіп беретін осындай жәдігерліктер шығып жататын болса, мінекей бұл жерде біздің ата-бабаларымыз, тікелей ата-бабаларымыз ерте кезден сонау көне түркі заманынан одан бұрынғы замандарда жайлаған солардың осындай озық мәдениеттің осы жердің барлық бірден бір мұрагері біз деген мәселеге жауап беру үшін осы жәдігерліктердің атқаратын рөлі өте зор. Әйгілі Берел өңірінің де тарихқа берер мағлұматы мол. Экспедицияға қатысушылар бұл жақта да болып қайтты. Қазір уақытта мұнда Берел мемлекеттік тарихи мәдени қорық мұражай бар. Ол ашылғаннан бері мұнда талай саяхатшы келіп, Берел қорғандары туралы ақпараттарға қанығып қайтты. Алыстан ат терлетіп келгендердің арасында шетелдік азаматтар да аз емес. Көбінде келген ол Франция, Германия, Италия деген жақтардан көп адамдар келді. Өте қызығады біздің Берел қорғандарымызға. Және де жаз сайын оқушылар келеді. Мұн жерде кішігірім лагер ұйымдастырамыз да, сол балалармен жұмыс істейміз. Қос қапталынан қарағайлы таулар төніп, етегі Бұқтырма өзенінің ақ көбігіне малынып жатқан Берел жазығында алдағы уақытта аспан астындағы ашық мұражай ашу жоспарланып отыр. Бұл жердегі номер 11-ші қорымнан 1999 жылы Сақ патшасы табылған болатын. Осы қорғанның тура көшірмесін онда адаммен бірге жерленген 13 жирен жылқының қалай жатқанын көрсететін музейдің жобасы жасалып та қойған. Қаражат бөлінсе, ерекше мұражай 2 жыл ішінде салынып, ел игілігіне беріледі екен. Табылған жәнегі 13 жирен айғырменен жәнегі қарағайдан жасалған орысша айтқанда сұрып дейді 4 бұрышты жәнегі қоймасы жерленген басқа жәдігерлер, бұйымдар, саққана патшасы мен әпкесі соның бәрі сол жерде болу керек. Сол келген туристер ана бетон мен ана шыңдан жасалған өзі жақсы бір жоба. Келгенде соны көріп, әрине ола муляждан жасалған копиясы болады. Соны ия болады. Соны айландырып отырып көріп, тамашаланып сөйтіп кететіндей жоба сол. Мұражай салынса, бұл жаққа келетін саяхатшылар санын да артады. Яғни туризмді дамыту бағытындағы жұмыс кеңінен өріс жайып, жаңаша бір серпінмен қарқын алады. Ал халықаралық экспедициялар тұрақты түрде ұйымдастырылып, түркі елдерінің археологтары бірлесіп жұмыс істейтін болса, іс өте өнімді болмақшы. Ең бастысы, жер бетіндегі күллі түркі ұлыстарының 4 құбыласы түгенделіп, рухы көтеріледі. Тарихы терең текті жұрт сан ғасырлардың қойнауынан бастау алатын тамырынан ажырамайды.